Ойбай, кім олар? Есік жаппағансыңдар ма? Мына жақта екі қыз бар дейді ғой. Ойбай, мамаларың тыңдамайтын. Соларды алып келуге келдік біз. Сендерге не керек? Сіздердің қыздарыңыз. Бермеймін мен қыздарымды, кетіңдер. Алып кетеміз. Қаш, жүр, қаш. Менің досым бар осы районның. Мен осы районның бірінші атаманымын. Кетінші ар жаққа. Бірінші атаманымын. Келіңдер. Бізге қызыңды бере. Бермеймін мен қызымды. Сені тыңдамайды екен ғой олар. Сатқымыз келіп тұр. Бізде екі условия бар. Қыздарыңды алып кетеміз. Немесе ақша бересіңдер. 50 мың теңге. Каждыйына. Каждыйына 50 мың теңге ма? Иә. Жоқ, менде только 50 мың теңге бар. Алам десеңер, сол біреуіңер алыңдар. Бөліп аласыңдар. Қалай сен аласың? Мен алам. Маған керек ол. Мен алатын болдым ғой. Келістік пе? Жоқ. Досым, абрикосым. Келістік пе? 50 мың қалтамда. Ақшаң болса қалтаңда, талтаңда. Талтаңдағың келіп тұр ғой енді саған. Маған бересің ақшаны 90%-ын. Даже 90-100%-ын да бересің. Онда бәстесейік бір ол. Челлендж жасайық, кім жеңеді соныкі 50 мың теңге. Келістік пе? Давай, келістік. Біз мына досым екеуміз бірінші атаман досыммен мынандай челлендж ойнауды шештік. 10 шариктан каждыйымыз лақтырамыз. Тақылдап, тақылдап барып, кімдікі көбірек түссе сол ақшаны алады. Келістік пе? Мен сендерге только 50 мың беремін. Білесіңдер, мен қызымды бермеймін сендерге. Су, ли, фа. Су, ли, фа. Баста. Қиын. Мен көз жұмып істей. Үшіншісі кетті. Ай, кезекпен. Опа. Екіншісі. Алтыншысы. Ай. Жетіншісі. Сегізіншісі. Сендер досыңдар не үшін бір ақшаны бөлісіп алмайсыңдар? 9-ыншы. Бізге өзімізге керек болып тұр. 10-ыншы. Енді санайық. Кімдікі көбірек? Қазір. Менің расчетым бойынша мен жеңдім. Сары? 4. Мен жеңдім санаймын. 4. 50 теңге тағы. Тағы да ойнайық, матч реванш. Бесеу. Бесеу лақтырайық. Кімдікі көбірек болса, сол жеңді. Баста. Ой, мала тездетіп ойнап кетсе екен, а? Есікті қайдан да ашып тастай бердік. Ясина, мен саған қанша айтамын, есікті жауып жүр деп. Осылай кіріп кетеді. Жеңімпазды анықтай алмайтын сияқтымыз ғой былай. Сен кімге жеңісті бересің? Қайсымыз әдеміміз? Қараңыз, менде қандай морт бар. Өзім өстірдім, натурально. Анан шашы бір. Қойшы, екеуің де страшныйсың ғой. Қалай? Қараңыз, мен қандай нәрсе білемін сізге. Күшті нәрсе көрсетемін. Қазір жеңісті маған бересіз. Опа, опа, опа. Опа, ча, ча, ча. Опа, ча, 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 ча. Хоп. А менің күшім бар зато. Қалай күшің көрсетші? Қазір осы, наверное, тамаққа толы нәрсені осы үш пальчигіммен көтере аламын. Качаться ете аламын. Еще отжимание бір қолда. Ой, мен бірінші атаман екен ғой. Кім жеңді сонымен? Мен. Жеңісті кімге береміз ақшаны? Клоунға ма? Клоунға береміз бе, или мына хулиганға береміз бе? Береміз. Или екеуіне береміз. Мына Хулиган күшті екен ғой, ана қарашы, силасын, клоун дейді. Маған беріңіздер. Клоунды қарашы. Кім жеңді? Хулиган бес. Хулиган емес. Көтеріп алып кетемін сені. Сонымен жеңісті кімге беретін болдыңыз? Жеңісті екеуіңе да берем. Сонда 50-ден 50-ге, 50 мен 50 ма? Жоқ, мен 50 мың теңге берем, 25 мыңнан бөлісіп аласыңдар. Онда келісек екеуміз. 25 мың, 90 мен 25 мың. 10%. 90 мен 10%. 90 мен 10%? Иә. 50-де 50. Келістік. Ладно. Болды. Жақсы, енді кетесіңдер ма? Иә. Жүр, ақшаңарды берейін. Жүр. Бұдан кейін келмеңдерші, ә? Иә. Ақша. Мына ақшаңарды. А. Мына саған. Пока, жақсы. Накат, болды, есікті жабайық, ілейік, ә? Екінші рет ашпаңдар, ә, болды? Иә. Жауып жүріңдер. Біздің видео Ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіңіздер. Пока!